Армыстар, құрметті көрермен қауым, эфирде ашқан айтайық хабары. Бүгін парламент палаталарының бірлескен отырысында ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына арнаған жолдауын барлығымыз көріп тыңдадық. Әрине, бүгінгі хабарымызда жолдау, онда көтерілген мәселелер мен еліміздің алдағы жоспарларына тоқталамыз. Ал студиямыздың қонағы мемлекет және қоғам қайраткері Жалбау Ерғалиұлы Ерғалиев. Жалбау аға, біздің студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Ең алдымен бүгінгі жолдаудан алған әсерімізбен бөлісе берсеңіз. Bugün Kazakistan Respublikası'nın Prezidenti Kasım-Jomart Kemelulu Tokayev'in parlament palatalarının otırısındağı ündeu bu tarihi ündeu deyip kabıldığımızga boladı. Ütkene osı ündeudun kajettigin onu halık köptün beri kütüp jürgen. Ütkene koğamda sayasi jañgıru, alemettik jañgıru kajettigin biz bayağıdan özü halık ona koğamdık ümdün müşeler bəri de aytıp kele jatkandığı anık. Ütkene соңғы жылдары өздеріңіз білесіздер халықтың билікке деген сенімі жоғала бастады. Билік пен халықтың арасына сызат түсті, бір-біріне деген сенімсіздік пайда болды. Осының ақыры келіп Қазақстанның халқының шыдамды халықтың өзін төзімін тауып көшелерге шықты. Оның соңы келіп кеше қаңтар оқиғасына ұласты. Бұл орайда осы бір кезеңде Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сол қаңтар оқиғасы кезінде тәуелсіздікті сақтап қалғандығын біз ашық айтуымыз керек. Бүгінгі жолдауында, президентіміздің бүгінгі жолдауында да осы өзінің сөзін осы қаңтар оқиғасынан бастауының өзі тегін емес, өйткені бұл біздің тағдыр шешті кезеңіміз болды. Әрине, қаңтар оқиғасына байланысты қоғамда қазір түрлі-түрлі пікірлер бар, айтылып жатыр. Оның ішінде жаңағы оқ неге атылды, ОДКБ-ның әскері неге кіргізілді деген сияқты түрмелерде қазір қамау жатқан адамдардың ішінде жазықтылар да бар, жазықсыздар да бар деген сияқты әңгімелер айтылып жатқандығы ол да дұрыс. Бірақ та өздеріңіз білесіздер, президентіміз хабар арнасына берген сұхбатында да одан кейін халыққа жасаған үндеуінде де осы қаңтар оқиғасының анық қанығын айтты және сондағы оқиғалардың бәрі де әділ тексерілетіндігін, оның нәтижесі адал айтылатындығын айтқан болатын. Бұл орайда бүкіл құқық қорғау органдарының басшыларын кезек кезегімен президент қабылдап осы қаңтар оқиғасын жақсы зерттеуін, терең зерттелуін өзінің күнбүгінгі бақылауды ұстап отырғандығын айтқан болатын. Біз енді бұл жолдаудан енді күткеніміздей, ойдағымыздай болды деп есептейміз. Әсіресе біздің қазақстандықтардың үлкен қуанышы мына Семейдің Абай облысы болып құрылуы, одан кейін Жезқазғанның Алатау ауданы болып құрылуы, Қапшағай қаласының Алматы облысының орталық болып құрылатындығы және оған халық ұсынысы түссе Дінмұхаммед Қонаевтың аты берілетіндігі мәселесі президент айтқанда біз шын жүректен қуандық, қазақ елі үшін қуандық. Шын айтқанда халықтың көптен бері көкейінде жүрген мәселелерін ақырында президенттің құлағына жетті. Ол жаңағы Тоқаевтың өзінің айтып жүргендей халықтың үні құлақ асатын мемлекеттің бар екендігіне көзім жете бастады. Осы жетістік бүкіл қазақ халқының рухын көтеріп тастады ғой деп ойлаймын. Өз басым мысалы Қапшағай қаласына Қонаевтың аты берілетін болса, мен оны бір ауыздан өзі қолдауға әзір екендігімді айтқым келеді. Ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы бұқаралық ақпарат құралдары бәсекеге қабілетті және еркін болу керек деді. Бұл қағидат қазір кез келген өркениетті ел үшін айрықша маңызды екендігін айтып өтті. Бұл орайда қазір бұқаралық ақпарат құралдарына біз дамытуға ерекше мән беруіміз керек. Мына Ресей мен Украинадағы қазіргі жағдайды көрсек, мұнда өзі қарудан бұрын өзі ақпараттық майдан, ақпараттық соғыс қатты жүріп жатыр. Сондықтан да біз осы ақпарат саласын дамытуда ілгері басқанымызбен әлде біраз мәселені шеше алмай жатқандығымызды айтуымыз керек. Біздің бұқаралық ақпарат құралдарымыздың әлі де болса билікке тәуелді екендігі де жасырын емес. Бұқаралық ақпарат құралдарын кейбірде біз жаңағы биліктің төртінші тармағы дейміз. Ол биліктің төртінші тармағын біз өзіміз сезініп те отырғамыз жоқ. Оны үшін айтуымыз керек. Бұл орайда ал енді бұқаралық ақпарат құралдары өз күндерін өздері қалай көреді деген сияқты мәселеге келгенде оған оның да үлкен проблемасы бар.
Мысалы, қазір бұқаралық ақпарат құралдары ол жаңағы өздері ақша табу керек, табыс табу керек деген сияқты әңгімелер айтылып жатады. Мен оған қарсы емеспін, бірақ та журналистиканың бұқаралық ақпарат құралдарын бизнеске табыс табыс табудың көзін айналдырып жүруге болмайды. Бұл идеология, бұл мемлекеттің саясаты, ал мемлекет өзінің идеологиясынан, өзінің саясатын жүргізуден қоғамдық пікір қалыптастырып отырған бұқаралық ақпарат құралдарын қаржыландыруға келгенде, одан қаржы аямау керек қой деп өз басым есептеймін. Мына соғыс жылдары Англияның премьер-министрі Черчилль бюджетті қарап отырса, мәдениет, баспасөз саласына деген жаңағы қаржыны қысқартып сап, сосын енді сұрайды ғой, мына не соғыс жүріп жатыр ғой, ақша жоқ. Сонда айтады, біз не үшін соғысып жатырмыз? Осы мәдениет үшін, өзіміздің бұқаралық ақпарат құралдарымыз сақтап қалу үшін соғысып жатырмыз ғой деген сияқты сыңайлы мәселелер айтты. Ал енді Қазақстанның бұқаралық ақпарат құралдарын дамыту кезінде тілдік жағдайды есептеуге болмайды. Біздің мысалы солтүстік өңірдің оңтүстіктің жағдайымен есептеуге болмайды. Оның ішінде әсіресе біздің Ақмола облысында үлкен проблемалар бар екендігін айтуға тиіссіз. Бұқаралық ақпарат құралдар, газеттердің тираждары жыл сайын түсіп келе жатыр. Газет журналы оқымайтын ұрпақ қалыптасып келе жатыр. Қазір кейбір өзі осы аға газетті неге айта бересіз? Қазір мынау интернеттің заманы ғой дегенді айтатын кішігірім әкімдер де пайда бола бастады. Сондықтан да қазіргі жағдайда өзі бұқаралық ақпарат құралдарын, соның ішінде газетті сақтап қалу мәселесі қазір қоғамда күн сайын өткір келе жатыр. Әрине, біз де түсінеміз әлеуметтік желінің жылдамдығын, тездігін, мына қазір болып жатқан оқиғаны бірер секундтың ішінде әлемге таратып жіберуге келгенде оның күшіне, қауқарына газет журналдар қарсы тұра алмайды. А бірақ та газет журнал деген оның миссиясы бөлек. Ол жаңағы толғамды ой айту, тәрбие мәселесін айту, ұлағат мәселесін айтуға келгенде газет журналдардың рөлін ешқашан төмендетуге болмайды. Сондықтан да Қасым Жомарт Кемелұлы осы мәселеге келгенде бұқаралық ақпарат құралдарының тәуелсіздігін қамтамасыз ету мәселесін орынды қозғады ғой деп ойлаймын. Мұны енді біздің еліміздегі ақпарат құралдарын басқарып отырған министрліктер бар, жергілікті жерде билік органдары бар, ойланар деген ойдамыз. Өйткені бұқаралық ақпарат құралдарын шектеуге, олардың жаңағы қаржылай жағдайын шешпеуге ол мүмкін емес. Өйткені ақпарат керектігін біз айтуымыз керек. Мысалы, Жапонияда былтыр бір бұқаралық ақпарат құралдарын оқтым, халықтың жаңағы сұрау салғанда, сіз газет журналға сенесіз бе, әлде әлеуметтік желіге сенесіз бе дегенде 70% халқы біз газеттің ақпаратына сенеміз, газет журналдың ақпаратына сенеміз деген пікір айтқан көрінеді. Бұл неге көрсетеді? Бұл жаңағы баспасөздің рөлінің ешқашан төмендемейтін, оның жаңағы әлеуметтік, қоғамдық, саяси өмірде рөлі арта түсетіндігі сөзсіз. Бүгінгі отырыста соттың ашықтығы, әділ болу қажеттігі де назардан тыс қалған жоқ қой. Мысалы, ол шын айтқанда осы тәуелсіздік жылдары ең көп реформа жасалып келе жатқан мәселе сол құқық қорғау органдары, соның ішінде сот реформасы бізде жүргізіліп келе жатыр. Әрине, сотқа деген халықтың сенімсіздігі бар екендігін, соттың мәселені әділ шешпейтіндігі жөнінде бұқаралық ақпарат құралдарында болсын, көшеге шыққан халықтың талабында болсын, тіпті әлгі сот әділ шешпеді плакаттар алып шығатын жағдайлар ол тегін емес. Оның енді бір есептен енді әділдігі жоқ қоғамның соты да әділсіздік болады. Сондықтан ең бірінші қоғамда адалдық пен әділдікті орнату керек. Ал енді соттың тәуелсіздігін қамтамасыз ету жөнінде бүгінгі президенттің жолдауында орында айтылды. Ол ең бірінші сот та билікке байланып қалмау керек. Ол әділ сот болу үшін. Мына шетелдерде солай ғой, мысалы шетелдің соттары ең аяғы өзінің үкімет басшыларын да президенттерін де соттың отырысына шақырып мәселені зерттеп анықтап жататын. Бізде сотта сондай әзірге билік жоқ екендігі. Сондықтан кейбірде халықтың арасында айтылып жатылады ғой, сот судьяларды сайлап қою мәселесі, халықтың жаңа пікірін ескеру мәселесі. Ал енді мысалы
аудан мен қалалардың сотын облыстық соттың төрағалары тағайындаса, облыстық соттың төрағаларын жоғары соттың төрағасы тағайындаса, әрине олар біріне бірі аузына қарап, бірінің жаңағы бірі жағдайын ескеріп отыратын жағдай бар. Сондықтан да осы сот реформасы жөнінде президент орында айтты, мұны жүзеге асса, егер қоғамның ең бірінші осы қоғамдағы тұрақсыздық сотқа деген сенімсіздіктен, егер адамның кез келген ісі енді соттың алдына барғаннан кейін ол дұрыс шешіліп жатса, жаңағы өзі әрине оның бір жағында жеңіп жататын адам болады, бір жағында жеңіліп жатқан адам болады. Сот дұрыс шешім қабылдамады деп ол пікірлерді айта беру де мүмкін, мысалы жеңіліп қалған адам. Бірақ та жаңағы жеңіліп жатқан заңды тұрғыда жеңіліп жатқан тұлғаға да егер сот жаңағы бәрін орнымен әлгі көзін жеткізе білсе, онда мындай жаңағы әңгімелер болмас еді ғой деп ойлаймын. Сондықтан қоғамды түсу үшін, қоғамда әділеттілік орнату үшін, заңның үстемдігін қамтамасыз ету үшін соттың билігі, соттың төрелігі, соттың әділдігі біздің қоғамға ауадай қажет. Және де президент депутаттарды халықтың көпшілігі танымайтындығын, иә, бүгінгі таңда алдағы уақытта берілген уәде орындалмаған жағдайда халық қалаулысы өз орнын босататындығын айтып өтті, иә. Енді соңғы жылдары қоғамда мына парламенттің депутаттары жөнінде неше түрлі пікірлер айтылып жатқандығын оны естіп жатырмыз ғой енді. Осы жолғы реформада сол енді менің өзім толғандырып жүрген осы парламент сенаттың депутаты болдық қой, сонда көптеген мәселелердің шешілгендігі, осы жолы шешілгендігіне, соның шешімін Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың айтқандығына мен шын қуандым. Әсіресе мына мәжілістің заң қабылдау функциясын, бұрын мысалы біз жұмыс істеп жүргенде мәжіліс заңды қабылдайды, сенатқа жібереді, содан кейін сенаторлар біздер талқылаймыз, біз мақұлдасақ қана ол мақұлданған заң президентке қол қоюға жіберілетін. Ендігі жаңағы президентіміздің бүгінгі жолдауында айтуы бойынша мәжіліс заңды қабылдау керек, содан кейін ол сенатқа келеді. Сенат екі ақ сөз айту керек, ол заң қабылдана ма қабылдамай ма. Бұрынғыдай әлгі сенат оны талқылап өзінің ұсыныстарын жіберіп үйтіп бүтіп толтырып отырмай. Сондықтан да бұл орайда мәжіліске заң қабылдау жөнінде функция, өте жауапты функция беріліп отыр. Осы орайда мәжілістің депутаттардың белсенділігі артатыны, жауапкершілігі артатыны, әрине ол заңды қабылдау үшін жерде мәжілістің депутаттары да мына өмірді көрген, өңірді көрген, халықпен жұмыс істеген адамдар болу керек. Және де сенаттағы 49 депутаттың 15-ін президент өзінің жарлығымен тағайындайтын осы күнге дейін. Енді соның санын 5 адамға қысқартып, президент өзінің жарлығымен 10 адамды тағайындайтын болды. Оның 5-еуін Қазақстан халық ассамблеясының ұсынады 5 адамды. Бұл да сонда жаңағы мәжілісте, ендігі арада мәжілісте ассамблеяның өкілдері болмайды. Ол жаңағы неге сенатқа келіп отырады деген сөз. Бұл дегенде біздің Қазақстанның жағдайында керек жағдай ғой деп ойлаймын. Өйткені Қазақстан өзі тарихи жағынан көп этносты мемлекет қой, сондықтан да әр ұлттың мүддесін айтатын енді үлкен, соның ішінде ірі топтасқан ұлттардың өкілдері отырса, одан енді біздің саяси жағдайымызды ұтатынымыз анық. Президент үкімет пен әкімдерге көктемгі егіске дайындықты әлі де пысықтау керектігін айтып өтті, жанар жағармаймен қамтамасыз ету туралы да тапсырманы берілді. Енді көктемгі дала жұмыстары биылғы жылы біз үшін ерекше болғалы тұр ғой. Мұны енді шынын айтсақ, соңғы кездері мына азық түлікке деген тапшылық байқалады деген, биылғы жылы қуаңшылық болады деген сияқты әңгімелер айтып жүрді. Бірақ та енді Құдай бетін аулақ қылсын, енді біз енді көктөні үйіп жерден берсін деп тілеп отырған халықпыз ғой. Ал енді көктемгі дала жұмыстарын, соның ішінде мынау егін шаруашылығын дамыту мәселесіне біз айрықша мән беруіміз керек. Өйткені қазіргі Украинадағы жағдай, Россиядағы жағдай, олардың кейбір өңірлері өздерінің көктемгі дала жұмыстарын уақытында өткізе ала ма, өткізе алмай ма деп, нан ғой басты байлығымыз. Мысалы қазақтың өзі айтқан алтын күміс тас екен, арпа бидай ас екен деп, басқа үскен кезде жаңағы алтындарын бір шөкім бір турам нан айырбастаған кезеңдерді халқымыз бастан кешірген, содан айтылған сөз ғой. Ал енді арзандатылған
жамар жағармай шаруаларға жыл сайын беріліп келеді ғой. Бірақ оның бөлісінде де кейбірде бір реніштер туғызып жататын жағдай бар. Ауыл шаруашылығы өндірісін субсидиялау мәселесінде осы бір жылдан бері үлкен-үлкен қылмыстардың бет ашылып, үлкен-үлкен жағы жағдайлар айтылып жатыр ғой. Сондықтан да осы биылғы жылғы көктемгі дала жұмыстарына өткізуге қатысты үкіметтің берген, президенттің берген тапсырмасы жергілікті жерде орындалады ғой деген сенімдеміз. Біздің Ақмола облысы енді Қазақстандағы ең ірі астық өндіретін өңірлердің бірі. Біздің жаңа астығымыздың сапасы жөнінен болсын, көлемі жағынан болсын, біз республикада алдыңғы қатарда келе жатқан өңірлердің біріміз. Сондықтан да осы көктемгі дала жұмыстары жақсы өтіп, еліміз молшылықта болып, нанымыз болып, ас суымыз мол болып, ел тыныштық болса, содан артық біздің тілегімізді, мұратымызда жоқ. Сондай-ақ алыпсатарлыққа жол бермеу туралы да президент айтып өтті ғой. Бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылуы қажет деп ойлайсыз? Енді алыпсатарлық деген ол базардағы алыпсатарлық бір бөлек. Бізде мысалы делдалдар көбейіп кеткендігін. Мысалы ауылдың адамдары өзі жаңағы түрлі-түрлі бағдарламамен алған малдарын семіртеді де, соны қайда өткізерлерін білмейді. Ал енді арадағы делдарлар базарларға, олар жаңағы малдың жаңа жартығында ғана алғысы келеді, базарға келіп 4 есе 3 есе артық бағамен сатып жүргендігін оның бәріміз де білеміз ғой. Сондықтан да осындай делдарларды азайту мәселесінде президентіміз дұрыс айтып отыр. Ауыл шаруашылығы болсын, басқа да өнімдер болсын, тұтынушы оны үкімет тікелей өзі сатып алып, оны мысалы шет елдегі сияқты шаруаның ол басы қатпау керек. Өсірген малын сатып алады, өсірген астығын сатып алады, өндірген ауыл шаруашы өнімдерін сатып алады, ол далада қалмайды деген сияқты мәселе. Ендігі арада осылай шешілсе ғана біз ауыл шаруашылығын өндірісін, ауыл шаруашы өнімдерін өңдеу мәселесін толық шеше аламыз. Жабалаға, біздің студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Аман сау болыңыз. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.